Тултинги улттук экономиканын ыргытасын калууга үлкен ыкпал этти. Айналымдан 950 миллиард рубль алынып тасталды. Эски акшаны жаңа теңгеге айырбастау 20 караша күнү толугу менен аякталган. Бул тургуда мамлекеттин эрте камданганын анык аңгарууга болот. Мамлекет эртеден дайындалган экен. Дайындалган. А биз энди облуста болгон соң баарын бирдей биле бермейсиң. Бизге калай айтты, солай жасайбыз. Дегенмен биз 92 жылы мынау желтоқсанда бізді Германияға апарып оқытты. Бүкіл облыстың бастықтарын біз 12 күн семинарда болып сонда қайтты. Қорғасындаған сондай ящиктермен бізге бір груз әкелдік. Теңгенің соғыны біз енді 15-нен бастап 3 күн шығусыз жаттық қой банкының жұмысшыларының бәрі сонда. Сонда айырбастап бәрін соны кіргізіп содан кейін тараттық. Арнайы құрылған комиссия мүшелері әр аудан кең шарларда түсіндірме жұмыстарын жүргізген себебі халықтың жаңа ақшаға бейімделуі қиын болыпты. Біріншіде сескенген шығар, бірақ сосын теңге тұрақты болғасын жақсы болды бәрі деп ойлаймын. Бізде 1500 адамдай жұмыс істейді. Банктың арасында бірінші орындамыз. Халық үшін жұмыс істеп, жастар бәрі жақсы жұмыс істеп жатыр деп ойлаймын. Алғашқы теңгені Англиядағы ірі компанияның бірі басып шығарған. Қазақтардың төл теңгені қағазға басып беру туралы тапсырса, компанияның әлемдік деңгейде атын шығаруға өз септігін тигізген. Былтыр басталған пандемия ел экономикасына сәлде болсын әлсіретіп тастады. Осы тұрғыда қаржыгерлердің жұмысы еленіп, халыққа қалтқысыз қызмет көрсете білді. Қазіргі мынандай қиындыққа қарамай банктар өздеріне міндеттелген жұмыстарды атқарып жатыр. Оның ішінде мынау қолма-қол ақшамен қамтамасыз ету, несие беру. Енді мынандай қазіргі жағдай енді ешкімге оңай тиіп тұрған жоқ, бірақ дегенмен де банк саласының қызметкерлері өздерінің білімін, өздерінің жаңағындай күнделікті еңбегімен осы қазақстандықтардың мынау жақсы тұрмыс құруына, мынау мемлекетіміздің дамуына өзінің қолынан келгенше үлестерін қосып жатыр. 28 жыл ішінде теңгенің дизайны бірқатар өзгеріске ұшырады. Ең бірінші қағаз ақшаларда Шоқан Уәлиханов, Абай, Жамбыл Жабаев, әл-Фараби сияқты тарихи тұлғалар және елдің көрнекті орындары бейнеленді. Осылайша теңге нағыз өнер туындысына айналды. Ол көптеген халықаралық марапаттарға ие болды. Абзал Азаматұлы, Медет Қайыркенов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.